Баршаңа қайырлы күн, құрметті 5 сынып оқушылары. Бүгін сендермен Excel кітап бойынша 60 беттегі барлық жаттығуларды бірге орындайтын боламыз. Видео басталмас бұрын міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Use of English 5B. Was, were өткен шақпен жұмыс жасайтын боламыз. Exercise 1. Бірінші жаттығуымыз. Read the table and complete the gaps. Төменде көрсетілген таблицаны оқы және бос орындарды толтыру керек делінген. Бірінші affirmative and negative болымды және болымсыз түріндегі сөйлем. Ал екіншісі interrogative and short answers сұраулы түрі мен қысқа жауап түріндегі сөйлемдер берілген. I was late. Мен кешіктім. You were late. Сен кешіктің. He was late. Ол кешікті. She was late. Ол кешікті. It was late. Ол кешікті. We were late. Біз кешіктік. You were late. Сен кешіктің. They were late. Олар кешікті. I, he, she, it болған кезде was'ды қоямыз. Ал we, you, they болған кезде were қолданамыз. I wasn't late. Мен кешіккен жоқпын. You weren't late. Сен кешіккен жоқсың. He wasn't late. Ол кешіккен жоқ. She wasn't late. Ол кешіккен жоқ. It wasn't late. Ол кешіккен жоқ. We weren't late. Біз кешіккен жоқпыз. You weren't late. Сен кешіккен жоқсың. They weren't late. Олар кешіккен жоқ. Енді сұраулы түрі was I late? Мен кешіктім ба? Сұраулы түрінде was were сөйлемнің алдына шығады. Were you late? Сен кешіктің бе? Was he late? Ол кешікті ме? Was she late? Ол кешікті ме? Was it late? Ол кешікті ме? Were we late? Біз кешіктік бе? Were you late? Сен кешіктің бе? Were they late? Олар кешікті ме? Енді осыларға қысқаша жауабымыз. Yes, I was. Егер кешіккен болсақ, yes, I was. Я, мен кешіктім. No, I wasn't. Жоқ, мен кешіккен жоқпын. Yes, you were. No, you weren't. Yes, he was. No, he wasn't. Yes, she was. No, she wasn't. Yes, it was. No, it wasn't. Yes, we were. No, we weren't. Yes, you were. No, you weren't. Yes, they were. No, they weren't. Келесі тапсырма бізде exercise 2, екінші тапсырма complete with was or were сөйлемдерді was немесе were'ні қою арқылы толықтыру қажет. I, he, she, it болған кезде was қолданамыз. You, we, they тұрған кезде were қолданамыз. Танар was at the cinema last Sunday. Танар өткен жексенбіде кинода болды. Екіншісі Helen and Damir were at school yesterday. Helen және Дамир кеше мектепте болды. Үшіншісі Серок was at work yesterday. Серок кеше жұмыста болды. Төртіншісі We were at home last night. Өткен түні біз үйде болдық. Бесіншісі She was very sad yesterday. Ол кеше өте көңілсіз болды. Бұл екінші тапсырмамыздың толықтыру жауаптары. Келесі тапсырма бізде exercise 3. Үшінші тапсырма Write sentences as in the example use wasn't or weren't. Берілген сөйлемдерді төменде берілген мысалдағыдай етіп wasn't немесе weren't қолдана отырып жазу керек. Біріншісі Сауран wasn't at home last Sunday. Сауран өткен жексенбіде үйде болған жоқ. Екіншісі They weren't in Rome last month. Олар өткен айда Ромда болған жоқ. Үшіншісі Milena wasn't at the party. Милена кеште болған жоқ.
Келесі төртіншісі. I wasn't at the gym yesterday. Мен кеше спорт залда болған жоқпын. Бесіншісі. You weren't at Jane's house. Сен Джейннің үйінде болған жоқсың. Бұл үшінші жаттығудың толықтырушы жауаптары. Келесі тапсырма бізде exercise 4. Төртінші жаттығу complete with was or were. Then answer the questions. Сөйлемдерді was немесе were қою арқылы толықтыру қажет және сұрақтарға жауап бер делінген. Төменде кестеде кімнің қай күні қайда болғандығы көрсетілген. Осы кестеге қарай отыра орындаймыз. Алдымен үлгіні оқиық. Was Julia at the zoo last Monday? Julia өткен дүйсенбіде зоопаркте болды ма? No, she wasn't. Жоқ, ол болған жоқ. Келесі екіншісі. Were Peter and John Kanger at the gym last Monday? Петер және Жакангер өткен дүйсенбіде спортзалда болды ма? Yes, they were. Иә, олар болды. Үшіншісі. Was Jakanger at the park last Thursday? Жакангер өткен бейсенбіде паркте болды ма? No, he wasn't. Жоқ, ол болған жоқ. Төртіншісі. Was Julia at the theater on Wednesday? Сәрсенбі күні Джулия театрда болды ма? Yes, she was. Я болды. Бесіншісі. Were Jakanger and Julia at the zoo on Thursday? Бейсенбі күні Жакангер және Джулия зоопаркте болды ма? Yes, they were. Я, олар болды. Алтыншысы. Was Peter at the park on Thursday? Петер бейсенбі күні паркте болды ма? No, he wasn't. Жоқ, ол болған жоқ. Соңғысы. Were Julia and Jakanger at the theater on Wednesday? Сәрсенбі күні Джулия және Жакангер театрда болды ма? Yes, they were. Я, олар болды. Міне оқушылар, бұл төртінші жаттығудың толық дұрыс жауаптары. Келесі тапсырма бізде talking about the past. Өткен шақ жайлы айтуымыз керек. Exercise 5. Бесінші жаттығу find out about your partner. Өзіңіздің серігіңіз туралы тап делінген. Төменде 4 күн берілген. Yesterday morning, last Saturday morning, last Monday, 2 days ago. Кеше таңертең, сенбі күні таңертең, өткен дүйсенбі және 2 күн алдын. Және де осыларға бару мүмкіндігі болатын орындарда берілген. At the park, at the theater, at the library, at the cinema, at the zoo, at home, at the gym, at the beach, at school. Парк, театр, кітапхана, кинотеатр, зоопарк, үй және спортзал, жағажай, мектеп. Осылардың астында үлгі көрсетілген. Were you at the park yesterday morning? Yes, I was. Сен кеше таңертең паркте болдың ба? Иә, мен болдым. Немесе No, I wasn't. Жоқ, мен болған жоқпын. Осы үлгіге ұқсас етіп диалогты құрастырамыз. Were you at school last Monday? Өткен дүйсенбіде сен мектепте болдың ба? Yes, I was. Иә, мен болдым. No, I wasn't. Жоқ, мен болмадым. Were you at the beach 2 days ago? 2 күн алдын сен жағажайда болдың ба? Yes, I was. Иә, болдым. No, I wasn't. Жоқ, мен болмадым. Were you at the library yesterday morning? Кеше таңертең сен кітапханада болдың ба? Yes, I was. Иә, мен болдым. No, I wasn't. Жоқ, мен болмадым. Міне толықтыру жауабымыз осы. Келесі тапсырма бізде pronunciation. Бұл фонетикалық тапсырмалар. Strong and weak forms. Exercise 6. Алтыншы тапсырма. A. Read the table, then listen and repeat. Which sentences contain strong forms, weak forms? Бұл тапсырмада тыңдап және қайталайсыңдар. Қай сөйлемдерде strong forms, яғни күшті формасы, ал weak forms,
әлсіз формасы екенін табу керек. John was at school yesterday. Бұл weak form. Was the film good? Strong form. The books were on the floor. Weak form. Where are they? At the gym. Бұл strong form болады. B тапсырмасы. Find more examples of weak forms in the exercise on this page. Бұл тапсырмада осы беттегі сөйлемдерден әлсіз формадағы, яғни weak forms'ты табуларын керек. Осымен оқушылар, бүгін сендермен 60-шы беттегі барлық тапсырмаларды бірге орындап шықтық. Сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Келесі кездескенше сау болыңдар.